Біздің мектептің география пән мұғалімі Аманбек Нұржамал жақында республикалық педагогикалық идеялар панорамасы байқауынан облыстық бірінші кезеңінен бірінші орын жүлдесімен марапатталды. Сіздердің назарларыңызға осы кісімен сұхбатымызды жалғастырамыз. Нұржамал, сіздің ойыңызша 21-ші ғасыр ұстазы қандай болуы керек? 21-ші ғасыр ұстазы қазіргі таңда бәсекеге қабілетті, жан-жақты, білімді және кез келген қиындықтан жол тауып шыға алатын адам болуы керек. Педагогикалық идеялар панорамасы конкурсына қандай жұмыстар ұсындыңыз? Қандай бағытта таңдадыңыз? Педагогикалық идеялар панорамасы байқауына мен Тараз қаласындағы Әулиебастау бұлағы және Әулиебастау қалашығы, ол өз өлкеміздегі Қазақстанның киелі жерлер географиясы тізіміне енген өте қасиетті жердің бірі. Ал бұл конкурста мен семинар бағытын таңдадым, себебі семинар ол балалардың бір-бірімен пікір таласуына өте ыңғайлы болды. Осы жұмыстың басты идеясы мен жаңалығы туралы не айтар едіңіз? Бұл конкурсқа ұсынған жұмысымның негізгі басты идеясы оқушылардың бойында өз өлкесіне деген патриоттық сезімді қалыптастыру және қазақ атамыз айтпақшы, мың естігеннен гөрі бір көрген артық, яғни сол киелі жердің өзін барып көрсетіп, оны класста әрі қарай оқушылармен пікір таластыра отырып талдау ең маңызды идеялардың бірі болды. Сіз үшін осы конкурстың маңызы қандай? Мен үшін педагогикалық идеялар панорамасы байқауының маңызы өте зор болды. Себебі мұғалімдерді шығармашылыққа итермелейтін бірден бір мықты жоба конкурстың бірі болды. Келешекте, болашақта өзіміздің әріптестердің де осы байқауға қатысуына тілек білдіремін. Жүлделі орындарға ие болуына тілектеспін. Рахмет сұхбатыңызға. Сізге де рахмет. Әулиебастау қалашығы мен бұлағы Жамбыл ауданы Айша Бибі ауылынан 13 шақырым қашықтықта орналасқан. Қалашық тарихы шамамен 6-ші, 13-ші ғасырларға жатады. Бұл деректі қалашықта 19-ші ғасырдан бастап ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізген ғалымдарды нақтылайды. Қаланың қазіргі орны қирандылардың батыс және шығыс бөліктерінен тұрады. Батыс бөлігі 85-87 метр, шығысы 100-130 метр биіктігі, 9 метр болатын үйінді алаң түрінде сақталған. Жақын маңда Әулие Ата қабірі орналасқан. Оның жанында 6-10 ғасырларға тән Әулиебастау қалашығының тарихи ескерткіші орнатылған. Әулиебастау қалашығының оңтүстік-батыс жағындағы жартастың астынан бұлақ ағып жатыр. Бұлақтың суынан қалашықтың іргесінде көлшікте пайда болған. Өз өміріміздің киелі жерлерін таныстыру саяхатымызды аяқтап, мен оны әрі қарай сыныпта жалғастыруды жөн көріп отырмын. Құрметті білім алушылар, біздің бүгінгі семинарымыздың мақсаты бұл өз өлкеміздегі, яғни Тараз қаласындағы Қазақстанның киелі жерлер географиясы тізіміне енген Әулиебастау және Әулиебастау қалашығы туралы сөз етпек боламыз. Әулиебастау қалашығы батыс жағынан 85-87 метрді құрайды. Шығыс жағынан 100-130 метрді құрайды. Басты биіктігі 9 метр. Қалашықтың оңтүстік және де батыс жартасында осы Әулиебастау бұлағы ағып тұрады. Жартасында күміс тасы болғандықтан, су аққан кезде осы күмістің қалдықтары суға барып пайдалы қазбалар болады және де осы қалашықты ең бірінші зерттеген Бартольд болған. Бартольд осы Ұлы Жібек жолының бойында орналасқан деген пікірді айтқан болатын. Және де түркі тайпаларының қаласының дамуындағы үлкен бір қаланың болған және де батыс түрік қағанатының экономикасының дамуындағы басты бір қаланың бірі болған еді. Әулиебастау қалашығы бұлағының су жайлы кететін болсам, бұл бұлақтың суының емдік қасиеті өте көп. Осы бұлақтың, осы табиғатының керемет көрінісін тамашалау үшін қала Тараз қаласының тұрғындары және де басқа қаладан келген қонақтар, туристер осы жерге көп келіп жатады. Және де бұл бұлақтың суының температурасы жыл он екі ай қыс жаз бойы бір температураны, яғни +16 градусты сақтап тұрады.